Қазақша сөйле, өзіңнен баста. Қазақстан Республикасы президентінің болашақ халықаралық стипендиясы стипендианттарының қауымдастығы. Жоба демеушілері Банк РБК акционерлік қоғамы және эксклюзив строй жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай 2016 жылы қазақ тіліне дубляждалған алғашқы «Джунгли» кітабы кинокартинасының әлемдік премьерасы қарсаңында алдын ала көрсетілім өтті. Мен бүгін бұл жерден бір таңсық иіс сезіп тұрман. Меніңше бұл иістің иесі адам баласы. Бұл менің балам. Қорғаймын деңдер. Ендеше бәріңді қырып салам. Режиссер Джон Фавроның «Джунгли» кітабы атты жаңа туындысы қазақ тіліне аударылған 14-ші фильм. Жобаның ұйымдастырушылары Марвин компаниясының қолдауымен болашақ қауымдастығы, бас демеушілері Банк РБК акционерлік қоғамы, эксклюзив строй жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Редьярд Киплингтің әйгілі шытырман оқиғалы шығармасында тұңғыш рет баяндалған және 1967 жылы Дисней классикалық анимациялық фильмінде мәңгі тарихта қалған сюжет Диснейдің «Джунгли» кітабы шытырман оқиғалы толық метражды көркем фильмінде жаңа қырынан көрініс табады. «Джунгли» кітабының қаһармандары тұңғыш рет қазақ тілінде сөйледі. Жаңа эпикалық шытырман оқиғалы кинофильмі жабайы тропикалық орманда қасқырлардың арасында өскен Маугли бала жайында. Қасқырлардың көкжалы Акела, Аю Балу және Қаблан Багира осылардың әр қайсысы Мауглиге өзінше қамқорлық көрсетеді. Джунглидің қатал заңдарын түсіндіреді, аңдардың, құстар мен жыландардың тілін үйретеді. Балуды қысқы ұйқыға жатқызып кетейін. Джунглидегі аюлар қысқы ұйқыға жатпайды. Дегенмен сәл мызғып алудан бас тартпас едім. Автордың ойын нақты жеткізу үшін Дисней кейіпкерлерінің 22 тіліне айналған қазақ тіліне аударма түп нұсқадан, яғни ағылшын тілінен жасалынды. Фильмнің дубляжы қазақстандық Арай Медиа Групп студиясында жүргізілді. Қазақша нұсқаның режиссері Айжан Жамшитова болып табылады. Реттеп орналастырған Данияр Қасымжанов пен Данияр Байпақов. Дубляж жасауға 30-дан астам қазақстандық әртістер тартылды. Фильмдегі жалғыз адам Мауглиді дубляждаған ең кішкентай актер 10 жастағы Ағарыс Әшімхан болды. Балуды дыбыстаған әйгілі қазақстандық актер Сағаділда Үсіпәлиев. Фильмнің басты жауызын дыбыстаған теле және кино актері Ислам Зейнуллаев. Мауглиді мультфильмде көрдік, солай қалыптасып қалды. Әрбір кейіпкердің дауысы құлағымызда қалып қойды. Ал бұл жаңа формат, жаңа фильм, кәдімгі көркем фильм ретінде түсірілгендікте, мына анимацияның, яғни соңғы бір кәсіби тұрғыда жұмыс дегенді көрініп тұр. Болашақ қауымдастығымен бірге 14-ші жобаны жасап жатырмыз, Дисней мультфильмдерін. Былай қарап тұрсаңыз аз сияқты, бірақ осы кино арқылы қалай қазақтың баласы орысша тілін үйренген. Енді осы 14 жоба арқылы керемет кәсіби деңгейде, үлкен деңгейде дыбыстау арқылы керісінше өзіміздің тілімізді өндіріп алуға болады. Сондықтан бұл жерде үлкен идеология бар, үлкен болашақ бар расында. Жобаның насихаттау аясында кең ауқымды ақпараттық науқан жүзеге асырылды. 18 наурыз күні танымал Тенгри Ньюс ақпараттық порталында қазақ тіліндегі трейлердің тұсаукесері өтті. Ролик 4000-нан астам көрсетілімдерді жинаған. Теледидар, соның ішінде республикалық және аймақтық бұқаралық ақпарат құралдары, 100-ге жуық материалдар, акциялар мен фильмнің қайырымдылық көрсетілімдері ұйымдастырылды. Ақпараттық қолдау көрсеткен Хабар агенттігі, Гакку ТВ телеарнасы және Тенгри Ньюс KZ ақпарат агенттігі. Жоба идеясының авторы болашақ қауымдастығының құрметті мүшесі Бауыржан Байбек, болашақ қауымдастығы кеңесінің төрағасы Қуандық Бейшімбаев, дубляж актерлары, шығармашылық интеллигенция өкілдері, сондай-ақ балалар үйлерінің тәрбиеленушілері, блогерлер, жастар ұйымдарының өкілдері, бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері, Астана және Алматы қалаларында өткен «Джунгли» кітабы кинокартинасының әлемдік премьерасы қарсаңында фильмнің қазақ тіліндегі алдын ала көрсетіліміне қатысты. Алдын ала көрсетілім кинопарктың ең жақсы дәстүрінде өтті. Фильмдегі оқиғаның желісі, тропикалық орман, джунглидің шынайы кейіпкерлері, кішкентай Мауглидің ой санасының біртіндеп қалыптасуы қазақстандық көрерменнің жүрегін жаулап алғаны сөзсіз. Мына «Джунгли» кітабы фильмін көріп шықтық, өте зор әсер алдық. Шынымызды айтсақ, өз ана тіліңде, осы Астананың қақ төрінде, осындай зәулім кинотеатрда соншалықты бүкіл әлемде жаңағыдай бестселлерге айналған фильмді ана тілімізде
көреміз деген ой, шынды айтсақ, үш ұйықтасақ түсімізде кірмеген. Міне осындай жайма шақта түрлі актерлардың ойнауымен шыққан қазақ тіліндегі «Джунгли кітабы» киносы, фильмі меніңше өте сәтті шыққан. Өзінен баста қазақша сөйле. Өзіңнен баста қазақша сөйле. Өзіңнен бастап қазақша сөйле. Қазақша сөйле. Өзіңнен баста. Қазақша сөйле, өзіңнен баста. Қазақстан Республикасы президентінің болашақ халықаралық стипендиясы стипендианттарының қауымдастығы. Жоба демеушілері Банк РБК акционерлік қоғамы және эксклюзив строй жауапкершілігі шектеулі серіктестігі.